13-ші тақырып ойын бизнесі салығы. 5 сұрақты қарастырамыз. Салық төлеушілер, салық салу объектілері, салық мөлшерлемелері, салықтық кезең мен салық есептеу тәртібі, ойын бизнес салығын төлеушілердің қосымша төлемі, қосымша төлемді есептеу мен төлеу тәртібі, салық декларациясын тапсыру мерзімі мен салықты төлеу мерзімі. Ойын бизнесі салығын төлеушілер болып, казино, ойын автоматтары залы, тотализатор, букмекерлік кеңсе қызметтерін көрсету жөніндегі қызметті жүзеге асыратын заңды тұлғалар ойын бизнес салығын төлеушілер болып табылады. Ойын бизнес саласына қызметті жүзеге асыру кезінде мыналар ойын бизнесіне салық салу объектілері болып табылады. Ойын үстелі, ойын автоматы, тотализатордың кассасы, тотализатордың электрондық кассасы, букмекерлік кеңсенің кассасы және букмекерлік кеңсенің электронды кассасы. Салық салу объектісінің бір-бірлігіне ойын бизнес салығының мөлшерлемесі мыналарды құрайды. Біріншіден, ойын үстеліне, әрбір ойын үстеліне айына айлық есепті көрсеткіштің 1600 еселенген мөлшері. Екіншіден, ойын автоматтары үшін айына айлық есепті көрсеткіштің 60 еселенген мөлшері. Үшінші, тотализатордың кассасына айына айлықтық есепті көрсеткіштің 300 еселенген мөлшері. Төртінші, тотализатордың электрондық кассасы айына айлық есепті көрсеткіштің 4000 еселенген мөлшері. Бесінші, букмекерлік кеңсенің кассасына айына айлықтық есепті көрсеткіштің 300 еселенген мөлшері. Алтыншы, букмекерлік кеңсенің электрондық кассасына айына айлық есепті көрсеткіштің 3000 еселенген мөлшерінде салық ставкасы салынады. Күнтізбелік 90 ойын бизнес салығы үшін салық кезеңі болып табылады. Салықты есептеу тәртібіне көңіл бөлетін болсақ, ойын бизнес салығын есептеу, егер де аталған баптың өзгеше белгіленбесе, әрбір салық объектісіне осы кодекстің 535-ші бабында айқындалған тиісті салық мөлшерлемесін қолдану арқылы жүргізіледі. Салық салу объектілері айдың 15-іне дейін қоса алғанда пайдалануға берілген кезде ойын бизнес салығы белгіленген мөлшерлеме бойынша 15 күннен кейін белгіленген мөлшерлеменің 2-ден 1 мөлшерінде есептеледі. Салық салу объектілері 15-іне дейін қоса алғанда шығып қалған кезде ойын бизнес салығы белгіленген мөлшерден 2-ден 1 мөлшерінде 15 күннен кейін белгіленген мөлшерлеме бойынша есептеледі. Сонымен қатар ойын бизнесі салығы тәжірибесінде ойын бизнес салығының қосымша төлемдер деген түсінік қалыптасқан. Қосымша төлем ойын бизнес саласында қызметтен алынған кірістің сомасы кірістің шекті мөлшерінен асып кеткен жағдайда есептеледі. Қосымша төлемді есептеу мақсаттарында ойын бизнес салығын төлеушілер үшін салықтық кезеңінде кірістің шекті мөлшерлемелері мыналардан құрайды. Біріншісі, казино қызметіне айлық есепті көрсеткіштің 335 мың еселенген мөлшері, ойын автоматтары залы қызметіне айлық есепті көрсеткіштің 2500 еселенген мөлшері, тотализатор қызметіне айлық есепті көрсеткіштің 2500 еселенген мөлшері, букмекерлік кеңсе қызметіне айлықты есепті көрсеткіштің 2000 еселенген мөлшері қолданылады. Салық декларациясын тапсыру мерзімдері. Ойын бизнесі бойынша салық декларациясы жекелеген қызмет түрлерін жүзеге асыратын салық төлеуші ретінде тіркеу есебі жеріндегі салық органына есепті 90-нан кейінгі 2-ші айдың 15-нен кешіктірілмей тапсырылады. Салықты төлеу мерзімдері. Ойын бизнесі салығы есепті салықтық кезеңнен кейінгі 2-ші айдың 25-нен кешіктірілмей салық салу объектілерінің тіркелген жерлері бойынша бюджетке төленуге жатады. 14-ші тақырып тіркелген салық. 4 сұрақ қарастырамыз. Тіркелген салықты төлеушілер мен салық салу объектілері, тіркелген салық мөлшерлемелері мен салықтық кезеңі, тіркелген салықты есептеу тәртібі мен төлеу мерзімі, салық декларациясын тапсыру мерзімі. Тіркелген салықты төлеушілер мыналар болып табылады. Біріншіден, ұтыссыз ойын автоматтарын, ойын өткізу үшін пайдаланатын дербес компьютерлерді, ойын жолдарын, боулинг, кегельбан, карттарды, картинг, бильярд үстелдерін, бильярд пайдалана отырып, қызметтерді көрсету жөніндегі қызметті жүзеге асыратын дара кәсіпкерлер мен
заңды тұлғалар тіркелген салығын төлеушілер болып табылады. Тіркелген салық салу объектілер мыналар болып табылады. Ол біріншіден, бір ойыншымен ойын өткізуге арналған ұтыссыз ойын автоматы. Екінші, біреуден көп ойыншының қатысуымен ойын өткізуге арналған ұтыссыз ойын автоматы. Үшіншіден, ойын өткізу үшін пайдаланатын дербес компьютерлер. Төртіншісі, ойын жолы. Бесінші, карт. Алтыншы, бильярд үстелі. Жетінші, уәкілеттік ұйымдардың айырбастау пункті тіркелген салық салу объектілері болып табылады. Келесі слайдта тіркелген салықтың мөлшерлемелері көрсетілген. Айына салық салу объектісінің бірлігіне тіркелген салықтың ең төмен және ең жоғарғы базалық мөлшерлемесі көрсетілген. Кестеде көрсетілген бір ойыншымен ойын өткізуге арналған ұтыссыз ойын автоматтары үшін әрбір ай сайын төленетін салықтың ең төменгі мөлшері 1 айлық есептік көрсеткіштері, ең жоғары мөлшері 12 айлық есептік көрсеткіш. Біреуден көп ойыншының қатысуымен ойын өткізу үшін арналған ұтыссыз ойын автоматы үшін ең төменгі мөлшері 1 айлық есептік көрсеткіш, ең жоғары мөлшері 18 айлық есептік көрсеткіш. Ойын өткізу үшін пайдаланатын дербес компьютерлер үшін ең төменгі мөлшерлеме 1 айлық есептік көрсеткіш, ең жоғарғысы 4 айлық есептік көрсеткіш. Ойын жолы үшін ең төменгі мөлшер 5 айлық есептік көрсеткіш, ең жоғарғы 83 айлық есептік көрсеткіш. Карт ойындары үшін 2 айлық есептік көрсеткіш ең төменгі мөлшер, ең жоғарғысы 12 айлық есептік көрсеткіш. Бильярд үстелі үшін ең төменгі мөлшер 3, ең жоғарғы 25 айлық есептік көрсеткіш. Уәкілетті ұйымның Астана немесе Алматы қалаларында айырбастау пункттері үшін ең төменгі мөлшер 100, ең жоғарғы ең төменгі 30 айлық есептік көрсеткіш, ең жоғарғысы 100 айлық есептік көрсеткіш. Уәкілетті ұйымның арнайы аймақта орналасқан айырбастау пунктінің ең төменгі мөлшері 1 айлық есептік көрсеткіш, ең жоғарғысы 20 айлық есептік көрсеткіш. Астана және Алматы қалаларын және арнайы аймақтарды қоспағанда уәкілетті ұйымның елді мекендерде орналасқан айырбастау пункттері үшін ең төменгі мөлшер 10, ең жоғарғысы 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қолданылады. Тіркелген салық бойынша салықтық кезең күнтізбелік 90 болып табылады. Тіркелген салық бойынша декларация жекелеген қызмет түрлерін жүзеге асыратын салық төлеуші ретінде тіркеу есебі жерінде салық органына есепті 90-нан кейінгі екінші айдың 15-нен кешіктірілмей табыс етіледі. 15-ші тақырып арнаулы салық режимдері. Екі сұрақ қарастырамыз. Біріншісі арнаулы салық режимдерінің түрлері, екіншісі арнаулы салық режимін таңдау және оны қолдануды тоқтату тәртібі. Қазақстан Республикасының салық кодексіне сәйкес арнаулы салық режимдері белгіленген жағдайларда салық төлеушілер мынадай арнаулы салық режимдерінің біреуін таңдауға құқылы. Шағын бизнес субъектілері үшін патент негізіндегі арнаулы салық режимін, оңалтылған декларация негізіндегі арнаулы салық режимін, тіркелген шегерін пайдаланатын арнаулы салық режимін қамтиды. Ал ауыл шаруашылығы өнімін өндіру үшін арнаулы салық режимдер ол шаруа немесе фермерлік қожалықтар үшін салық режимін, ауыл шаруашылығы өнім өндірушілер мен ауыл шаруашылық кооперативтері үшін арнаулы салық режимін таңдауға құқылы. Арнаулы салық режимін таңдау және қолдануды тоқтату тәртібі. Әрбір салық режимі белгіленген, оны қолдану шарттарына сәйкес болған кезіне арнаулы салық режимін таңдауға. Жеке тұлғалар үшін, жеке кәсіпкер ретінде тіркелу есебіне қою үшін осы кодекстің 79-шы бабына сәйкес жіберілетін хабарламада көрсетуі тиіс. Екіншіден, жаңа құрылған заңды тұлғалар әділет органында мемлекеттік тіркеуден кейін 5 жұмыс күнінен кешіктірмей салық органына уәкілетті орган белгілеген нысан бойынша салық режимін қолдану туралы хабарламада. Үшінші, мыналарға салық салудың жалпыға бірдей белгіленген тәртіптен патент негізіне арналу салық режиміне ауысқан кезде патент құнын есептеген уақытта, басқа да арналу салық режимдеріне ауысқан кезде уәкілетті орган белгіленген нысан бойынша қолданылатын салық салу режимі туралы хабарламада көрсетілуі тиіс.
Жаңадан құрылғандарды қоспағанда салық төлеушінің арнаулы салық режимін қолдану шарттарына сәйкес болған кезде жалпыға бірдей белгіленген салық салу тәртібіне немесе шаруа немесе фермер қожалықтары үшін арнаулы салық режимін патент негізінде жалпыға бірдей белгіленген салық салу тәртібінде патент негізіндегі арнаулы салық режимінен немесе шаруа және фермер қожалықтары үшін арнаулы салық режиміне оңайлатылған декларация негізінде жалпыға бірдей белгіленген салық салу тәртібінен шағын бизнес субъектілері үшін басқа да арнаулы салық режимдерінен сондай-ақ ауыл шаруашылық өнімін өндіру үшін арнаулы салық режимдерінен тіркелген шегерін пайдаланатын жалпыға бірдей белгіленген салық салу тәртібінен немесе шаруа фермер қожалықтары үшін арнаулы салық режимінен ауыл шаруашылығын өндіруші үшін арнаулы салық режиміне ауысуға кез келген субъектінің заңнама бойынша құқығы бар. Салық салудың жалпыға бірдей белгіленген тәртібіне ауысқан кезде шағын бизнес субъектілеріне арналған арнаулы салық режиміне кейінгі көшу жалпыға бірдей белгіленген тәртіпті қолдануға күнтізбелік бір жылдан кейін болады. Арнаулы салық режимін қолдануға мүмкіндік бермейтін талаптар туындаған жағдайда салық төлеуші жалпыға бірдей белгіленген салық салу тәртібіне немесе өзге де арнаулы салық режиміне көшу үшін осы жағдайлар туындаған күннен бастап 5 жұмыс күні ішінде қолданылатын салық режимі туралы хабарлама беруге міндетті. Қолданылатын салық режимі туралы хабарламаны салық төлеушілер тұрған жеріндегі салық органына қағаз жеткізгіште немесе электрондық нысанда оның ішінде электрондық үкімет веб-порталы арқылы ұсынады. Салық органы тиісті арнаулы салық режимін қолдану үшін осы бөлімде белгіленген шарттарға салық төлеушілердің сәйкес келмеу фактісі анықталған кезде салық төлеушілерді жалпылаға бірдей белгіленген тәртіпке ауыстырады. Таңдалған арнаулы салық режимін қолдануды бастау күні дара кәсіпкер ретінде қызметін бастаған туралы хабарламада таңдалған арнаулы салық режимін көрсеткен жаңадан құрылған жеке кәсіпкер үшін салық органында дара кәсіпкер ретінде тіркеу есебіне қою күні. Осы бапта белгіленген мерзімде қолданылатын салық салу режимі туралы хабарлама ұсынған жаңадан құрылған заңды тұлғалар үшін әділет органдарында мемлекеттік тіркеу күні. Басқа жағдайларда қолданылатын салық салу режимі туралы хабарлама ұсынған айдан кейінгі айдың бірінші күні болып табылады. Арнаулы салық режиміне көшкен кезде арнаулы салық режимі немесе салық салудың жалпыға бірдей белгіленген тәртібін қолдану салық салудың қолданылатын режимі туралы тиісті хабарлама берілген айдың соңғы күнінен бастап тоқтатылады. Арнаулы салық режимін қолдануға мүмкіндік бермейтін жағдайлар туындаған кезде салық төлеушіні арнаулы салық режимінен салық салуға жалпыға бірдей белгіленген тәртібіне көшіру немесе ауыстыру кезінде салық салудың жалпыға бірдей белгіленген тәртібін қолданудың басталу күні осындай жағдайлар туындаған айдың бірі күні болып табылады.